бүгінге дейін елде үш мүн тонна гуманитарлық көмек жиналды 280 жүз тасқынан тасқыннан зардап шеккен өңірлерге жеткізілді оны зардап шеккендерге табыстауға еркілерде де атсалысып жатыр бұдан бөлек атырау облысындағы жағаларды бектуге бес мың волонтер жұмылдырылды ал батыс қазақстандағы еркілер тобы 500 елді мекеннің тұрғындарын қауіпсіз жерге көшірді су тасқынының алғашқы бастап мәдениет және ақпарат министрлігі ұлттық волонтерлік желімен және волонтерлік ұйымдармен күшіміз бірлікте акциясын жариялады қазір өңірдегі фронт офистердің базасында волонтерлік штабтар құрылып жиырма мың адам тартылған әр өңірде медиа волонтерлер жұмыс істейді өңірдегі су тасқыны жағдайы туралы халықты қабардар етеді еліміздің 13 өңірінде гуманитарлық көмек жинау пункттері ашылды гуманитарлық көмек жинау алгоритмдерін түсіндіру үшін жедел топ құрылды